Армысыздар, назарларыңызда Астана Таймс, студияда Дастан Сейлханұлы, әріптесім Ғаламат Айдарбеков. Бүгін көретіндеріңіз. Енді әйел нұрғандар 8 жылға сотталады. Педофилдер өмір бақи бас бостандығынан айырылады. Тұрмыстық зорлық зомбылық үшін жаза күшейтілді. Мен Ақбота Базарбай толығырақ айтам. Қарағанды облысында 4 ауыл карантинге жабылды. Мал ауруы өршіп тұр. Төрт түлікке төнген қандай дерт, өңірде қауіпсіздік шаралары қалай жүруде? Дүкен сөрелерінен қант жоғалуы мүмкін. Жергілікті шаруалар өнімін сата алмай қиналып отыр. Себебі нарықты шетелдің арзан тауарлары жаулаған. Импортқа тәуелділіктен қашан арыламыз? Тұралаған саланың тірлігі қашан түзеледі? Мен Өркен Мырзабек тарқатып айтам. Енді рет-ретімен президент Қасым-Жомарт Тоқаев Қазан қаласына жұмыс сапарымен барды. Мемлекет басшысы болашақтың ойындары халықаралық турнирінің ашылу рәсіміне қатысып, бірқатар кездесу өткізеді. Аталған іс-шараға Беларусь, Қырғызстан, Тәжікстан және Өзбекстан президенттері мен бірқатар мемлекеттің өкілдері де келеді деп жоспарланған. Енді әйеліне қол көтергендер 8 жылға сотталады, педофилдер өмір бойына бас бостандығынан айырылады. Суицидке итермелегендер, балаларды қорқытып үркітіп, кибербуллинг жасайтындар қатаң жазаланады. Мәжіліс әйелдердің құқықтары мен балалардың қауіпсіздігін қамтамасыз етуге бағытталған заң жобасын мақұлдады. Қазақстанда жылына шамамен 80 әйел тұрмыстық зорлық зомбылықтан көз жұмады. Әрбір үшінші қазақстандық әйел тұрмыстан теперіс жарынан жұдырық көріп келеді. Күніне полицияға көмек сұраған 300 қоңырау соғылады. Ұрып-соғу бабы да бұған дейін әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодекста болған, енді бұл қылмыстық кодекста енгізіліп отыр. Сонымен қатар азаптауға байланысты да жаңа норма бар. 3 жылға дейін бас бостандығынан айырылады. Ал суицидке дейін жеткізсе 5 жылдан 9 жылға дейін қамалады. Жаңа заңда адам денсаулығына қасақана ауыр зиян келтіргендер 3 жылдан 8 жылға дейін бас бостандығынан айыру жазасы қарастырылған. Мы считаем, что необходимо защищать. Бұл баптар тек әйел немесе бала құқығын қорғаумен қатар барлық құқы бұзылған денсаулықтарына қасақана жеңіл зиян келтірілген және ұрып-соғуға тап болған барлық азаматтардың құқығын қорғауға бағытталады. Негізгі мақсат құқық бұзушылықтар болмау үшін азаматтардың жауапкершілігін күшейту. Ашуын келіп баладан алатын бейберекет, сабап, отбасының берекесін ғашыратындар бала шағасымен бірге тұра алмайды. Бұл шаңырақты шайқалтуға емес, жазатайым жағдайлардың алдын алуға көмектеседі дейді депутаттар. Яғни заң аясында отбасы институты нығайтылмақ. Өзімізде әкенің тәрбиесін көріп өскенбіз, әкенің қабағы деген өте бір маңызды нәрсе. Сондықтан кейде тәртіпке салу керек. Бірақ ол жердегі мынау жаңағындай ұрып соғу дегенді біз қалай айтсам, бір жерін сындыру, бір жерін жаңағындай қанату көгерту емес. Бәрібір де біз сол енді баланы ұрмау тәрбиелеуге келе жатырмыз ғой, соған келу керек біз деп есептеймін. Мәжіліс қабырғасында ер азаматтардың құқығы мен абыройына алаңдаған депутаттар да табылды. Ананы қорғайтын заң әкені сүмелекке айналдырмайды ма деген пікірлер қалыс қалмады. Заң жобасының табиғатынан, лейтмотивінен әкенің рөлін, ер азаматтың рөлін сүмірейті жіберген жоқпыз ба? Осы залда отырғандардың көпшілігі әкең келе жатыр. Осыдан әкең келсін, әкең сазайыңды береді деген тәрбиемен өстік қой. Осы тұрғыдан келгенде сіз қалай ойлайсыз? Біз мына әкенің ер азаматтың рөлін көтеру үшін бәлкім отағасы туралы заң қабылдауымыз керек шығар. Бірқатар депутат қол шапалақтап, Ермұрат Бәпейді қолдайтындарын білдірді. Бірақ Жұлдыз Сүлейменова бұл заңда әйелдер мен балалардың құқығын қорғау көзделгенін, конституцияда ер мен әйел бөлінбейтінін айтты. Бұл заң жалпы бүкіл азаматтарымызға, оның ішінде мына соңғы кездері әйелдің өлімі орын алған кездегі мына тұрмыстық вандализмді алдын алуға, болдырмауға қатысты арналып отырған заң жобасы. Бұл қажет деп білеміз. Қоғам мына жазаны күшейгеннен кейін жұдырықты алып жүгіруді ойланатын болады деп ойлаймыз. Азғындықта азаймай қойды. Соңғы 2 жылда балаларға 5000-ға жуық жыныстық зорлық жасалған бүлдіршіндердің болашағына балта шабатындар енді өмір бойына бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Енді жаңа заң бойынша педофилдер түрмеден ешқашан шыға алмайды. Сондай-ақ өтелмеген жаңа мерзімі қысқартылмайды олар үшін, немесе жазаның жұмсақтау түрімен ауыстырылмайды. Педофилдер рақымшылық ала алмайды.
Оған қоса енді балаларға қарсы жасалған аяусыз ауыр қылмыстар бойынша бітімгершілік қарастырылмайтын болады. Статистикаға жүгінсе, көбінесе әйелдер мен балалар зорлық-зомбылыққа жиі ұшырайды. Қазақстанда жыл сайын тұрмыстық зорлық-зомбылық салдарынан жүздеген адам көз жұмады. Бұл мәселеге орай президент жазаның қатаң болуын қолдайтынын айтқан болатын. Мен елімізде заң мен тәртіп қағидатының орныға түскенін қалаймын. Сондықтан нақты жауап берейін. Тұрмыстық зорлық-зомбылыққа қатысты жазаны қатайтуды толық қолдаймын. Біз заңсыздық пен қатыгездікке бір кісідей батыл қарсы тұруымыз қажет. Сондай-ақ қоғам нормалар мен ережелердің және жалпы адамзатқа ортақ құндылықтардың аяғасты болуын қатаң айыптап, онымен бірлесе күресуі керек. Заң жобасының жекелеген нормалары әлі де майшаммен қаралып талқыланады және бұл ретте зорлық-зомбылық пен қатыгездіктің ешқалай түсіндірілмейтінін және ақталмайтынын есте ұстаған жөн. Осы тұрғыда балалар омбудсмені зорлық-зомбылықтың әр көрсеткішінің артында бала мен оның анасының өмірі тұрғанын айтады. Бүгін президент тапсырмасымен мемлекеттік органдармен, депутаттармен және үкіметтік емес ұйымдардың қатысуымен бірнеше ай бойы жұмыс істеген әйелдердің құқықтары мен балалардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету туралы заң жобасы бірінші оқылымда қабылданды. Жыл басында мемлекет басшысы зорлық-зомбылыққа қарсы күресте ең маңызды қағидат қоғамда бұл зұлымдыққа нөлдік төзімділікті дамытуды атап өтті. Осы постулаттың іске асырылуы зорлық-зомбылық үшін жазаның бұлтартпаушылық қағидатын қамтамасыз ететін осы заң жобасы бола алады. Мақұлданған заң жобасы барлық құқығы бұзылған, денсаулығына қасақана зиян келтірілген және ұрып-соғуға тап болған барлық азаматтардың құқығын қорғауға бағытталған. Жазаның күшейтілуін халықтың дені қолдайды. Маскүнемді көрініп, әйеліне жиі ұрып-соғатын болса, мен оның әйел жағына келсем. Әйел адам ол отана. Үйдің барлық документ әйелде болады. Сондықтан да мен әйел адам жақтаймын. Әйелді ұрғанды қолдамаймын. Мені соттай ма, оны семейный проблема басында әркім өз шешеді деп ойлаймын. Баланы ұрмау керек, әйелді де ұрмау керек. Әрине дұрыс заң күшіне енгені. Көп зардап шегіп жатқан әйелдер бар ғой. Солардың құқығы қорғалмай жатыр. Баланың да енді ата-ана жауапты, бала егер не қылса зардап шексе. Әйел мен ердің арасындағы күйеу ұруы деген сияқтыларды қолдаймын, заң қатаң заң болса жаңағыдай не болады деп ойлаймын, әділдік болады деп ойлаймын. Енді заң қатты қатал болып егер солай күшейіп жатса, онда азаяды деген ойдамын. Ондай сондай ақ заң жобасында тирандарды мәжбүрлі түрде психологиялық түзетуден өткізу қарастырылған. Бас тартса абақтыға қамалады. Ақбота Базарбай, Самат Орынбаев, Астана Таймс. Зорлық-зомбылық мәселесін шешу үшін заң актілеріне 70 түзету енгізіледі. Бұл туралы мемлекеттік кеңесші Ерлан Қарин әлеуметтік желідегі парақшасында жазды. Құжат президенттің былтыр күзде жариялаған жолдауын жүзеге асыру аясында әзірленген. Оны дайындауға бала құқықтары жөніндегі уәкіл Динара Зәкиева белсене атсалысқан. Адамды ұрып соққаны, денсаулыққа жеңіл, ауырлығы орташа және ауыр зиян келтіргені, азаптап қинаған үшін қылмыстық жауапкершілік енгізілді және күшейтілді. Бұдан бөлек тұрмыстық зорлық-зомбылық фактілерін анықтауға және алдын алуға бағытталған бірқатар шара көзделген. Заң жобасын депутаттар мемлекеттік органдармен, сарапшылар қауымдастығымен және қоғамдық ұйымдармен бірлесіп әзірледі. Енді ақпаратқа қол жеткізу үшін мемлекеттік органдардың жауапкершілігі артады. Мәжіліс заң жобасын бірінші оқылымда мақұлдады. Заң жобасы аясында ақпаратқа қол жеткізу саласына мемлекеттік бақылау енгізіледі. Оны мәдениет және ақпарат министрлігі профилактикалық бақылау нысанда бақылау объектісіне бармай және жоспардан тыс тексеру жүргізеді. Мемлекеттік органдардың тыныс-тіршілігі, олардың қабылдап жатқан шешімдері, сонымен бірге олардың бағыт-бағдарының барлығын халық біліп түсініп отыру керек. Сондықтан ол үшін ақпаратқа қолжетімділік болу керек. Мемлекеттік органдардың сайттары, мемлекеттік органдардың кері байланыс механизмдерінің барлығы жұмыс істеп тұру керек. Бұл заңның негізгі мәні осында. Өзге ақпарат, Таиландта құлдықта болған қазақстандық екі қыз құтқарылды. Бұл туралы Сыртқы істер министрлігінің ресми өкілі Айбек Смадияров айтты. Олар интернетте жоғары айлық ұсынғандарға алданып, Тай еліне жұмысқа барған. Бірақ тірлік ұсынғандар оларды қамап, босату үшін әрқайсынан 10 000 доллар талап еткен көрінеді. Бір ай дегенде екеуі құтқарылды, қазір Қазақстанға ұшып келе жатыр. Олардың жоғары білімі бар, бірнеше тілді жетік меңгерген. Соңғы екі жылда Таиландпен шекаралас аумақта 200-ге жуық жерлесіміз құлдықта
табылған, елшіліктің көмегімен 28 адам елге оралды, тағы 60 тұрғын өздері қайтты. Мьянма мен Лаоста әлі қайтпаған 100 отандасымыз бар. Интернеттен жоғары айлықты көріп, соған сеніп қалады, барып, бізбен ондай болмайды, біз тез ораламыз, ақша табамыз деп барып қайтады. Алматыда жеке тұрғын үй аумағындағы уақытша сарайда өрт шықты. Қызыл жалында ауыздықтау кезінде екі адамның мәйіті табылды. Түн ортасында болған оқыс жағдай жайлы төтеншіліктерге хабар кеш жеткен, құтқарушылар 7 минутта жеткенімен баспананың сау тамтығы қалмапты. Абырой болғанда жақын маңдағы жеке тұрғын үйге от тимеген. Алдын ала ақпарат бойынша бұған дейін уақытша сарай жалға берілген. Уақытша салынған ғимараттың төбесі опырылып құлап түскен болатын. Оқиға орында қаланың барлық өзара іс-қимыл қызметтері жұмылдырылды. Өрт фактісі бойынша материалдар іс жүргізу шешімін одан ары қабылдау үшін Медеу ауданы полиция басқармасының бөліміне берілді. Қарағандыда нәресте сатылған. Облыстық прокуратура 2011 жылы ауруханада туған баланың із-түссіз жоғалып кеткенін анықтады. Прокурорлар кәмелетке толмаған баланы саудалау фактісі бойынша тергеуді бастады. Қылмыс кездейсоқ анықталған, бала отбасының цифрлық картасында мектепке бармайтын ретінде тіркелген. Кейін тексере келе құжат бойынша 2011 жылы облыстық перинаталдық орталықта жаңа туған нәресте кезінде қалдырылып, кейін Осакаров ауданындағы Пионерский балалар үйіне тапсырылғаны белгілі болады. Алайда іс жүзінде бала жетімдер үйіне жетпестен жоғалып кеткен. Қайда екені белгісіз. Қазір ол аман болса, 13 жасқа толуы тиіс. Құқық қорғаушылар баланың қайда екенін және кімге қалай сатылғанын анықтамақ. Тергеу барысында іске қатысы бар күдіктілер іздестіріледі. Осакаров ауданы прокурорының нұсқауы бойынша Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 135-ші бабы кәмелетке толмағандарды саудалау фактісі бойынша сотқа дейінгі тергеп-тексеру басталды. Ал Қызылжарда табиғат қорғау прокуратурасы мемлекеттік мекемелердің жерасты суын заңсыз пайдаланғанын анықтады. Облыстың 8 ауданында заң бұзушылық болған. Орман шаруашылықтары мен ауылдық округ әкімдіктері ұңғыма қазып, заңды елемей суды шексіз пайдаланған. Шенеуніктердің тіршілік нәрін қанша көлемде жұмсағаны белгісіз дейді құзырлы орган өкілдері. Өйткені сорғы станцияларында есептеуіш құралдары болмаған. Кінәлі тұлғалар әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Енді олар 450 мың теңге көлемінде айыппұл төлейді. Қазіргі уақытта барлық ұңғымалар тоқтатылған. Бірінші кезекте осы ұңғымаларды пайдалану үшін арнайы рұқсаттама құжаттары уәкілетті органдардан алыну үшін барлық жиындар өткізіліп, тәртібі түсіндіріліп, қазіргі уақытта құжаттарды рәсімдеу процесі жүргізілуде, одан кейін суда пайдалана беруге рұқсат. Қарағанды облысында 4 ауылда карантин жарияланды. Жылқының эпизоотиялық лимфангит ауруы Қарқаралы, Бұқаржырау аудандарында анықталған. Үміткер, Үлгі, Төрткөл, Ынталы ауылдарында жағдай ушығып тұр. Мамандар тексеруінен кейін өңірде 180 малдың көзі жойылған. Тағы 10-ы оқшауланды. Жылқыны сойып, еті мен сүтін сатуға және қолдануға тыйым салынды. Эпизоотиялық лимфангитке шалдыққан малдың денесін ірің жайлап, жүріп тұра алмай қалатын көрінеді. Бүгін күнгі карантиндік шараларын үміткер селоқ округынан ұлғайтып, Үлгі бөлімшесінде, Төрткөл бөлімшесіне қойып атырмыз. Малдың бәрі өрісте болғанына, жылқы мал болғаннан кейін өрістегі мал бойында карантиндік шаралар жүргізіледі. Адыраспанның құрамында есірткі заты бар. Сондықтан оны үйде сатуға, өсіруге тыйым салынды. Ресейліктер осындай шешім қабылдады. Қазақ қазе тұтатын шөпті бұл тізімге енгізуін құрамындағы психотропты алкалоидпен түсіндірген. Оның тұқымын заңсыз таратқан және тасымалдағандар қылмыстық жауапкершілікке тартылмақ. Орал қаласының тұрғыны Тілектес Байқадам адыраспанның емдік қасиетін бала күнінен білет. Әжесі бұл шөпті тілкөздің сұғынан сақтап, бәле жаладан қорғайтын киелі өсімдік ретінде қастерлеген. Зейнеткер қазір әжесінен үйренгенін өз шаңырағында қолданып, адыраспанды жиі түтетеді. Дайын шөпті кейде базардан, кейде оңтүстік өңірден арнайы теріп әкеледі. Сыртқы емдерді пайдалануға болады. Ауырған жерлерді, мысалы, бұның ең бір емдік қасиеті бар. Бұл емдік қасиеті жоғарғы высокий давление, жоғарғы давлениелерді түсіреді, басын жуатын аумен деген.
нан суға салатта, қайнататта, қайнаған суға салып, сонымен басын жуат. Сонда мынау бастың давлениесін алады. Қазақтар көшпелі ғұмыр кешкен кезде медицина қазіргідей дамыған жоқ. Сондықтан тас пен тамырдың тілін білген ата-бабаларымыз бұл шөпті микробтан тазартатын залалсыздандыру құралы ретінде пайдаланған. Ал қазір жұрт қаншалықты қолданады? Пайдаланамыз, анда-санда үйде тазалаймыз. Жоқ, үйде арасында ғана көп пайдаланбаймын. Бұрын пайдаланғам, қазір пайдаланбаймын. Жиі пайдаланамыз, иә. Өзім алтала шағым бар. Біреу ауырса, екіншісіне жұқпасын деген сияқты әйтеуір. Үйдің іші тазарып тұрсын деп. Адраспан психотропты өсімдік болғандықтан оны шамадан тыс көп қолдану адамның денсаулығына айтарлықтай зиян тигізеді дейді мамандар. Сондай-ақ бұл улы өсімдікті мал жемейтін көрінеді. Улығы көбінесе дәнімен сабағында тамыры күрделі болып өседі. Және бұл алкалоидты улы өсімдік болып саналады. Енді айта кететін жағдай қазіргі таңда көптеген елдерде адраспанды өзімен бірге алу, шекарадан асу кезінде өзімен бірге алуға тыйым салынып жатыр. Адраспанды пайдалануға Ресей ғана емес, сонымен бірге Беларусь елде тыйым салған. Сондықтан көршілес мемлекеттерге сапарға шығып, ондағы тұрғын жайымды дезинфекциялап аласта баламын деп, қауіп қатерге ілініп қалмаңыз деп кеңес береді эколог мамандар. Динара Жақсыбайқызы, Алмас Шулыбаев, Алтынбек Қабделов, Астана Таймс. Елімізде 13 мыңға жуық шетел азаматы ресми еңбек етеді. Заңға сәйкес оларды 4 түрлі санат бойынша жұмысқа тартуға рұқсат. Бірінші санатқа, яғни басшылық қызметке 565 адам шетелден келген, құрылымдық бөлімшелердің жетекшілігіне 2671 мигрант тартылған. 5871 салалық маман мен 595 білікті жұмысшы шекарасып келген. Сондай-ақ маусымдық жұмыстарға 564 корпоративтік ауыс түйіс пен 2616 шетел азаматы еңбек етіп жүр. Мигранттар көбіне Батыс Қазақстан, Атырау, Маңғыстау мен Алматы, Астана қалаларына тартылады. Еңбек кодексіне сәйкес шетелдіктер мен ел азаматтары бірдей қызмет етсе, жалақыларында ешқандай айырмашылық болмайды. 10 жыл бұрын елге келетін шетелдік жұмыс күші 3 есе көп болатын. Қазір квота тек 22 мың адамға ғана беріледі. Біздегі мигранттардың 80% интеллектуалды салада еңбек ететін жоғары білікті мамандар. Мигранттар негізінен құрылыс, өңдеу, тау-кен өнеркәсібі және карьерлерді қазу саласында жұмыс істейді. Ал кәсіби, ғылыми және техникалық қызметке келгендердің үлесі 6,5%. Ауыл, орман және балық шаруашылығында 600 өзге ел азаматы тер төгуде. Еңбек мигранттары негізінен Қытай, Үндістан, Түркия және Өзбекстан мемлекеттерінен келеді. Елімізде қант өндірісі тоқырау кезеңінде тұр. Ішкі нарықты Ресейдің арзан импорты жаулаған. Ал жергілікті шаруалар өнім сата алмай қиналып отыр. Шұғыл әрекет етпесек, отандық өндірістен айырылып қалуымыз әбден мүмкін, дейді мамандар. Еліміздегі дүкен сөрелерінен қант жоғалып кетуі әбден мүмкін. Қазақстан қант және тамақ өнеркәсібі қауымдастығы президентінің айтуынша, былтыр жоспар толық жүзеге аспаған. Оған басты себеп шетелден келетін сұр импорттың нарықты жаулауы. Халық жылына 500 мың тонна қант тұтынады, оның 48% Ресейден келеді. Мәселен, 400 мың тонна қант өндіреміз, оның 70 мың тоннасы қант қызылшасынан болады дегенбіз. Бірақ алдын ала мәліметтерге қарағанда, тек 200 мың тоннаға жуық қант өндіре алдық. Соның ішінде 40 мың тоннасы қызылша шикізатынан. Неге? Өйткені сұр импорттың ағыны тоқтаған жоқ. Мұның соңы қант зауыттарының өзі өндірген қантты тиісті бағамен сата алмауына алып келді. Былтыр елімізге 290 мың тонна шекер импортталған, оның 200 мың тоннасы ресейдікі, қалғаны Беларусь, Бразилия, Мексика елдерінен жеткізілген. Ішкі нарық көршінің өнімі басқандықтан отандық өндіріс орындары 66 мың тоннаға аз өнім өндірген. 2022 жылы 344 мың тонна, 2023 жылы 278 мың тонна. Ресейден келіп жаңағы біздің нарықтарымызды жаулап алып жатқан жағдайы бар. Жаңа мен 10%-ды десек, соның қалған 50%-дан астамы мына Ресейден келеді. Оның үстінде біз мына құрғақ қантты Бразилиядан аламыз. Соның арқасында бізде жалпы сол жыл сайынғы түсімімізді 550 мың тоннаға дейін жаңағы жеткіземіз. Мәселені шешу үшін қызылша егетін отандық өндіріс орындары мен шаруашылықтарға қолдау қажет. Сонымен қатар көрші елден келетін экспортқа экономикалық шектеу қою керек, дейді экономистер. Ресейден алынатын қантқа біз кеден төлемдерін көбейтіп, оларды біздің бағамен теңестіріп, енді біз еуразиялық экономикалық одақ шеңберіндеміз ғой, анау айтқан үлкен шектеу қоя алмаймыз. Шекарада кеден бір жүйесі жоқ. Сондықтан оларды алып кіре
беруі мүмкін. Бірақ оларға сол жаңағы қосымша құн салығы кеден төлемдерін сәл көбейтіп, өзіміздегі бағамен теңестірсек, онда халықтың өзіміздегі қантқа деген сұранысы көбейеді. Қазір қант өндірісі саласын дамытудың кешенді жоспары мемлекеттік органдардың мақұлдауында жатыр. Егер ол жүзеге асса, тұралап қалған саланың тірлігі түзеледі деген сенім бар. Өркен Мырзабек, Бауыржан Жолдыбалин, Астана Таймс. Елімізде 80 мыңнан астам адам үйлерін жалға береді. Оларды тапқан табысынан салық төлеуге міндетті, ал кірісін жасырғандарға жаза қолданылады. Осы және өзге де ақпараттар экономика топтамасында. Арма көрермен эфирде экономика, студияда мен Сүндет Оралбек. Тұрғын үйді жалға беріп табыс тауып жүргендер көп, бірақ барлығы бірдей салық төлемейтін көрінеді. Кірістер комитеті оларға жеке кәсіпкер ретінде тіркелудің қажеті жоқ екенін айтады. Тек жалпыға бірдей декларациялау кезінде осы кәсібінен түсетін табысын ашық көрсетіп, пайдасының 10% салық ретінде төлеуі тиіс. Былтыр 452 адам жалдамалы пәтерінен түскен кірісінен 52 миллион теңгеге жуық жеке табыс салығын төлеген. Ал кәсіпкер ретінде тіркелгендер е-салық платформасы арқылы 1% салық төлейді. Тек жылдық табысыңыз 13 миллион теңгеден аспаса болғаны. Субарендамен айналысатындар да салық төлейді. Егер үйді жалға алған болса, баспана иесі де салық төлеуге міндетті. Ал егер салықтан жалтарғандар болса, 15-тен 100 айлық есепті көрсеткіш көлемінде айыппұл төлейді. Бүгінде 80400-ге жуық жеке кәсіпкер жалға беру арқылы табыс табуда. Халық көп тұтынатын сиыр еті бір жылда шамамен 9% қымбаттады. Қой еті 6, жылқы еті 4.8% көтерілді. Баға шарықтап тұр, десе де өнімге сұраныс азаймаған. Ет дегенде бет барма дейді жұрт. Статистика бойынша бір адам 9 айда 18 келі сиыр етін тұтынған. 5 келі жылқы, 4 келі қой етін сатып алыпты. Былтыр елімізде 80 мың тонна ет өндірілді, ал биыл қаңтар айының өзінде 7100 тонна ет сойылған. Бұл өткен жылдың сәйкес кезеңімен салыстырғанда 39% артық. Елімізде қосымша жұмыс іздеушілер көбейді. Бір айда 7 мыңнан астам адам екі қолға бір күрек тапқан. Сондай-ақ 300 мың адам түйіндемелерін жаңартқан. Мамандар бұл еңбек нарығының мүмкіндіктеріне қызығушылықтың артып жатқанының айғағы дейді. Түйіндемелердің басым бөлігі сатуды басқару, сату бойынша кеңес беру немесе әкімшілік қызмет мамандықтары бойынша толтырылған. Жұмысқа орналасқысы келгендердің 48%-ның жоғары білімі бар. 26% түскен ұсыныстарды қарастырып жатқанын көрсеткен. Айта кетейік, қосымша жұмыс іздегендердің көбі Алматы мен Астана қаласынан. Мендегі бар ақпарат осы, келесі кездескенше аман сау болыңыздар. Қарағанды облысында Аманат партиясының ашық есік күні өтті. Оған барлық деңгейдегі мәслихат депутаттары мен атқарушы органдардың басшылары қатысты. Халық қалаулылары өз аумақтарында қордаланған сұрақтарды тікелей билік өкілдеріне қойып, түрлі сауалдарға жауап алды. Партияның бастамасымен былтырдан бастап ұйымдастырылған жаңа форматтағы форум осы кезге дейін елімізде 200-ге тарта сұрақтың шешілуіне түрткі болды. Бүгінгі форум барлық деңгейдегі мәслихат депутаттары мен атқарушы органдар басшыларының бетпе-бет кездесуі. Халық қалаулылары, облыс әкімі мен орынбасарлары, түрлі департамент және басқарма басшыларына тікелей сұрақ қойып жауап алды. Былтыр дәл осындай ашық есік күні Астанада өтті. Нәтижесінде еліміздің мәжіліс және мәслихат депутаттары 186 сұраққа қанағаттанарлық жауап алған. Депутат сауал нақты бір жағдаймен ғана шектеледі, және белгілі мерзімде ғана беріледі. Ал енді тікелей көзбе-көз кездескен кезде оның тарихын айтып беру керек болады мәселенің. Ол жыл сайын қайталана береді, қағазда ұзын сонар жаза бермейсің оны сауалдың ішінде. Ол жерде жеке көзбе-көз мәселенің бәрін айтып, оның тек қана салдары емес, себебін, шығу себебін түсіндіруге болады. Осы арқылы көптеген мәселелер шешілді. Жаңа форматтағы форумның нәтижесін депутаттар да байқаған. Әсіресе аудан, шағын шаһарлар мен ауыл проблемасын шешуде тиімді дейді. Бұл госорган мен біздің депутаттардың арасындағы қарым-қатынас, бұл екі жақты қарым-қатынас болса, шешілмейтін сұрақтар болмайды. Мына шет ауданның экологиялық жағдайы бойынша сұрақтарын қойған болатын. Соған уақытысында тыңғылықты сұрақтар қойылған сұрақтарға жауабын алдық. Халықты экологиядан басқа ауызсу, жарық, жол, жылу проблемалары мазалайды. Саран қаласының депутаты қаладағы орталық қазандықты тезірек қосуды сұрай келген. Шаһарда 12 шағын қазандық бар. Олар қаладағы үйлерді жылыта алмайды. Пәтерлер суық.
жылу мәселесі бойынша көп сұрақ келеді. Көршілерім мысалы айтады, бізде 17-ге түседі, 16-ға түседі, сол жылу мәселесі бойынша көп сұрақ келеді. Дала аяз болып жатқан себеппен халық осы сұрақты бойынша көбінесе сұрайды. Аманаттықтардың айтуынша, ашық есік күні атқарушы органдар мен депутаттардың жұмысына баға беріп, белсенділігін анықтауға септігін тигізген. Мәслихат депутаттарынан 72 сауал түсті. Сұрақтар облыстық басқармаларға жіберіліп, бүгінгі күні 12 басқармадан жауап алынды. Алайда облыстық 3 басқармадан әлі күнге дейін жауап жоқ. Облыс бойынша 138 фракцияның мүшелерінің 12 депутаты бірінші жартыжылдықта бірде-бір қабылдау өткізбеген фактілер анықталып отыр. Партия жанындағы қоғамдық қабылдау бөлмелерінде және сайлауалды үгіт-насихат кезеңінде сайлаушылардан 4000-нан аса сұрақ жиналған. Барлық мәслихаттардағы партияның фракция мүшелеріне кем дегенде 90-ына бір рет кездесу өткізу тапсырылды. Айжан Қуаш, Жанайдар Рақымжанов, Астана Таймс, Қарағандыдан. Өскеменде 62 көшенің тұрғындары жарықсыз отыр. Қалалық әкімдіктің табалдырығын тоздырған тұрғындар мардымды жауап болмаған соң Аманат партиясының облыстық филиалына жүгінді. Осылайша көшелердің жарықтандыру жүйесін бақылайтын Digital Security серіктестігінің мамандары тексеру жүргізді. Айтуларынша көшедегі жұмыс істемейтін шамдар саны 2000-ға жуық. Сонымен қатар желілік жүйелердің дені кеңес одағы кезінде жер астында қалып қойған. Мы полностью как бы сейчас уже ситуации разобрались. Біз жағдайды толық зерттедік. Жұмысты алған жаңа компания техникалық тексеру жүргізді. Ауа райы жақсарған соң жерасты кабельдік желілерін қалпына келтіреді. Мамандар жарықты қалпына келтіру жұмыстары 6 ай уақыт алатынын айтады, алайда партиялықтар мұнымен келіспейді. Тиісті шаруаны 3 айда аяқтап, 62 көшені жарықтандыруды толық қалпына келтіру керек деді. Мәселе бақылауда болады. Это решение, что ежемесячно. Ай сайынғы жоспар әзірленіп, ол облыс әкімдігі деңгейінде бекітілген. Жұмыс барысын ай сайын бақылап отырамыз. Астанада Қазақстан гидтері мен экскурсоводтарының бірінші республикалық форумы өтті. Онда еліміздің әр өңірінен 100-ден астам адам жиналды. Басқосуда туризм саласын дамытудың жай жапсары талқыланды. Басты мақсат адам бойында қоршаған ортаға деген сүйіспеншілікті арттырып, туристерге еліміздің көрікті мекендерін таныту дейді ұйымдастырушылар. Айта кетейік, форум дүниежүзілік экскурсоводтар күніне орай ұйымдастырылды. Біздің студенттеріміз экскурсия тану, музей ведин деген сабақтарды сол қосымша оқу үшін біздің мұғалімдеріміз өздері дайын болу керек қой. Сондықтан былтыр бірігіп, жаңа Астана әкімшілігімен, Қазақ туризммен бірігіп, жаңа 8 мұғалімді өзіміздің кафедрадан дайындап, олар сертификат алып, практикалық сабақтарын солай өткізеді. Бүгінгі айтарымыз осы, енді орыс тіліндегі шығарылымды көріңіздер, аман болыңыздар.